Қарағандыда қала шетіндегі орман алқабынан 4 мылтық пен 1 тапанша табылды. Бұдан бөлек 200-ге жуық оқ-дәрі тәркіленді. Табылған заттарға тиісті сараптамалар тағайындалды. Тәртіп сақшылары қаруды, оқ-дәрілерді заңсыз иемдену сақтау бойынша Қылмыстық кодекстің 287-ші бабы 3-ші бөлігіне сәйкес іс қозғап, тергеуді бастады. Аталған баптың санкциясы бойынша қару жасырғандарға 5 жылға дейін бас бостандығынан шектеу немесе сол мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көзделген.